Бір гүл берші. Бір гүл берші, бір гүл. Бір. Yes! Енді бір подарка. Подарка. Yes! Арыстан алдым! Арыстан берді! Арыстан алдым! Мынауың ауышайын деп тұр мынауың. Е Алла, е Алла, сабыр бер, сабыр бер. Арыстан дейді. Арыстан мақұл. Қасқыр алды дегенде естуім бар еді. Қатын арыстан алды дегенде бірінші рет естіп тұрмын. Е, қоя тұр. Сен тик-ток не алып жатсың ба? Сен мен тик-ток артық білдің ба? Кірмейсің. Ей, әкел бері. Бермеймін. Ей, мен саған әкел деймін. Ей, үніңді таяқ жемей тұрғанда әкел дедім мен саған. Я, я, я. Әкел. Я, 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 я. Ей, өткізе бері. Үй, өткізейін ба сол? Кірмей ақ қойшы. Кірмей ақ қоймайсың ба? Болады ғой кірмесең. Абайла. Өміріңді үйтіп тик-ток қылма. Әйтеуір интернетте хит болып тұрма. Сонда бұл өмірің саған ит болып тұрма. Итсің ғой, ит. Ит болмасаң бұндай боласың ба? Ей, кім ит? Кім қанден? Тұр кәне. Тыныштық па? Ана қыз кетіп қапты. Тағы кетіп қалды ма, е? Ей, тағысы несі мынаның, ей? Жас маманға тамды алмай, ол қыз байға кетпейді. 30-дағы қызды морозильникте ұстайсыңдар ма, не ал дейсіңдер? Мен не айтып тұрмын жаңа жоспарды? Енді мен жездесі алып келу керек пе енді сон? Енді кім барады? Жезденің жақсылық әкесіндей. Менен басқа жақын туысқандары жоқ па? Ағасы болса алып келеді. Барасың. Бопты, барамыз. Бар, ертелеу тұр. Кешірімшілер келмей тұрғанда ертелеу барып, қызды маған алдым әкеп бер. Сөз бітті осымен. Бұлардың үйінің тарақаны жоғалып кетсе де мен тауып беретін шығармын. Ет бітті деп. Алло, курьер ма? А, қалайсыздар? Не ғой маған бір срочно доставка керек болып тұр, бір ыстық қыз алып келу керек болып тұр, суытпай. Иә, сосын не ғой, братан, перчик ұмытпашы қасына. Давай, давай, рахмет. Дың-дың-дың-дың-дың-дың-дың-дың-дың. Дайынсың ба? Көзіңді ашпай қоя тұр. Тура, тура жүре бер. Тура жүре бер, тура жүре бер. Тура жүр, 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 жүр. Осы жерге тоқта. Көзіңді ашпа, мақма. Мен қолымды жіберемін, бірақ сен көзіңді ашпа. Өзім аш дегенде ашасың. Так, 1, 2, 3 деймін, ашасың, мақма. Кеттік. 1, 2, 3. Бірінші қыз болады екен. Қыз болады екен бірінші. Бірінші баламыз қыз болады. Бөпеміз қарасай, не қуанбай тұрсың, не көзің бақырайып, аузың ашып, жағың түсіп кетейін деп тұр. Қуансай, бірінші қыз кім бар айтады. Марсель, малсың ба сен? Біздің арамызда дым болған жоқ қой. Біз әлі үйленбегенбіз да ғой. Біз просто жүреміз. Гендер пати не сенікі? Есің дұрыс па? Просто сен көңілін көтерейін деген ғой енді. Жақсы емес пе енді болашақта бірінші қыз болып жатса, кім тәуекел етпейді, соның мақсатына жетпейді дейтін. Сіздің есіңіз дұрыс емес, неге сізге емделу керек? Есалаң емессіз ба сіз? Адам деген бірінші гендер патиден бұрын УЗИ-ге барады ғой. А, УЗИ-ға бара ма? Кеттік па УЗИ-ға онда? Ары жүр, ары жүр ғой, уағалейкум ассалам. Сағат болып жүрсің ғой. Ей, чотам жұмыстарың ауысып кеткен ба? Ей, не жерде? Өзім сыпырмасам бұл үйде бұны сыпыратын қатын бар ма? Бәрін өзім сыпыруым керек, тазалап. Ойбай, осы үйдің еркегін айтып тұрғаны ғой. Е, балғаның е шегенің не екенін білмейді. Шегені де дұрыстап қағамайды ғой, майыстырып жібере береді. Е, майыстырып атқан ештеңеміз жоқ. Нормально қағып жүрге. Ой, 20 жыл болды ғой осы үйге келгенімізге. Әлі ана сым тартып бер деймін, әлі жоқ ол. А кір жаятын сым жоқ ше осы үйде. Мына көрші үйге барып жайып аламыз. Оның да сол кірді өріске қарай айдап жібермеңдер, өзі жайылып кетсін, шөп жеп. Жаймай ақ қойшы сол кірді. Жуда үстіңе киіп ал, кеуіп қалады өзі ақ. И так та сөйтіп жүрміз. Не, ана простыняларды сөйтейін ба енді? Үстіме жамылып жүрейін ба простынямды? Жамылып жүр. Кебеді ғой. Не, неғып сен маған қайта-қайта келігіп тұрсың? Келігіп атқан жоқ, жауап беріп жатыр. Ана көзіңе тақылдата бермеші сөйлеп жатқан кезде. Ана көзіңдегі әшкейің артық болды ма? Басыңа каска киіп жүрем. Очкиді жай тағып жатырмыз, күн болғасын. Күн болғасын тағып жатқан жоқ. Кеше тілінен қағынған әшкей киіп жүргем. Артық кетпе болды. Тағы да артық кетіп жатсың. Артық кетіп жатқан жоқ. Басыңа каска киіп жүрем. Кем әлі, кем. Артық емес. Тартып жіберем мына мен қазір. Тартып жіберем. Неменеге тартады екен, неменеге тартады? Тоқтаңдаршы, миды ашып жібердіңдер ғой. Сендер сонда мен келмесем қазір ұрыспайсыңдар ма не? Ұрыспаймыз? Ұрыспайтын ек қой сен келмесең. Иә. Әркім өз тірлігін рахаттанып істеп жүреді. Келдің де үйіп отқан, айран да үйіп отқан отбасыңа бытшын шығардың. Соны айтам, араға от салдың ғой қарап отпай. Ойбай, Алла, ойбай. Мен келдім, сендер тып-тыныш жұмыс істеп аттыңдар ғой. Соны айтып отырмын ғой, келіп ұрыстырып жібердің ғой. Тып-тыныш тірлігіміз. Соны айтам, от сап тұрсың ғой араға, от сап тұрсың қарап тұрмай. Осы бізді құртады. Қоя тұр, қоя тұр. Қой, болды онда, бұдан кейін келмей ақ қояйын мен. Мен тірлігімді айтып кетейін. Мен неге келдім өзі? Неғып келдің? Неғып келдім ал, неғып келдім. Сандуғаш кетіп қалды ма тағы да? О, жоқ, сандуғаш емес. Не кетті? Ұят кетті ма? Жоқ. Намыс кетті ма? Жоқ. Ар кетті ма? Балызым кетті. Балызың кетті ма? Қайқа? Байға. Құтты болсын кетсе не? Құтты болсын. Мұрат кету дейді, е? Құтты болмай тұр сол, құтты болмай тұр сол. Не? Жұтты болып тұр. В общем, ақ келу керек соны. Неменеге алып келесің, не? Теңін тапса үйлендіріп жүрген. Оқуын бітірмеген малолетка ғой әлі. Бітіреді ғой оқуын немене? Ой, енем қоймай жатыр. Не істейді екен? Оқуын әлі бітірмепті дей ма, бір бәле дейді. Не оқып жатыр? Оқуын бүйтіп өзі оқытып беретін дейді. Не өңгі таусылмайтын оқу оңғы? Білмеймін ғой, профессорлықты оқып жатыр ма? Біздің не қатысымыз бар екен оған? Шамал поддержка болып тұратын мынау. Қуып бару керек артынан енді. Иә, ана ораза күнінде енді мен аузым беріп қой досым, маған боқтауға болмайды да. Сен ашық қой, шамал. Беті қалың ғой, барсын ал. Немене, ауыз ашық болса боқтай беру керек пе екен не? Боқтауға болмайды. Болмай ма, былай да былай. Мен қарсы, мен маған күн артып жібермекші ғой. Досым, өтініш бір поддержка беріп жіберші, қасымда қақпа болып тұршы. Бір болса сен болады деп келдім, басқа кімге барамын мен? Досты, онда абрикосты. Ақмарал, сен ана шегені жақсылап қағып таста да, сосын машина майын ауыстырып қойшы моторын. Мен аяққа барып неғып келейін. Ана жерін бітіріп кет ал. Нені? Ана жеріңді. О, қазір жел тұрады деп жатыр, өзі жел ұшырып алып кетеді мусорды. Жан, жан. Бітіріп қой. Давай, иә. Машина айдап кел. Бір істегенсін аяқтамайды ғой. Қаяқта балды? Өмірі аяқсыз қалады ше. Ар жақта. Аяғы жоқ, қолы жоқ, жыланға айтқым көрер. Марсель, негізі бүгінгі кездесуде мен саған бірдеңе айтайын деп тұрғам. Айта берсе. Біз негізі бәрін қоямыз ау. Бізден дым шықпайын деп тұр ғой. Үйдегілерді көріп жүрсің. Папа да қарсы, ағаларым да қарсы. Бәрін көзбен көріп жүрсіз ғой. Енді біздің бірге болуымызға бүкіл әлем қарсы болып тұр ғой. Сіз кедейлеу тұрасыз, мен байлау тұрамын деген сияқты нәрсе ғой енді. Сосын үйдегілер соған қарсы болып тұр. Еще өзіңіз де я алып қашпайсыз, я әрекетін жасамайсыз, өйстіп жүре береміз ба? Жоқ, оның шешім бәрін тауып қойғанмын. Мен кедейлеу болғанмен сен байсың, дұрыс па? Ертең мен сені алам. Сосын жаңа папаң, ағаң маған бір донерка ашып берсе, сосын бір кафешкісін берсе, сосын бір автомойка ашып берсе, былайынша жағдайымызды жай-жай теңестіріп аламыз. Болды, жағдай теңеседі. Так енді Ақбашу жағына келетін болсақ, бүгін Ақбашам, жоқ, бүгін Ақбашамаймын, бүгін 8-де баням бар, бос емеспін. Ертең Ақбашаймын мен сені, точно. 40-ына шыдадың, 41-іне шыда, ертең Ақбашам, ары күні той. Келістік па? Болды ғой. Да ладно, көреміз, келістік. Давай тұрайық, мен жұмысқа барамын, үйдегілер іздеп қалады қазір. Тұрамыз ба не уже? Иә. Официант. Мен онда қолымды жуып келейінші. Сен кел. Так, официант келді. Счет төлеп жатыр. Болып болды ғой, шыға берейін ба? Че там? Официант шақырдың ба? Иә, ол уже келіп төлеп қойдым. Кеттік, тұра берейік. Тағы төлеп қойдың ба? Сәл күтсең өзім-ақ төлейтін едім ғой. Давай келесі жолы төлейсің. Қалай келесі жол? Тағы да өзім дос жол, тағы да чайка сезініп қалдым да просто. Постоянно сен жауап тастай бересің. Давай келесі жолы төлейсің. Кеттік. Постоянно келе, боп мақұл, ешнәрсе қылмас. Бірақ мен сен деген жоқ қой, бір отбасы боламыз, біз деген әңгіме ғой, сенікі дұрыс, ешнәрсе қылмайды. Төлеген де дұрыс болған шығар. Кеттік онда, тұра. Ей, өшір, ей! Не істеп жатсың сен, ей, жындысың ба? А? Ей, келген кезде шамал музыкаң дұрыс шығып тұрған жоқ қой сен. Ревер бересің ғой шамал. Кәм көрші? Сәл шаш. Міне. О, о, осылай әдемі. Енді дұрыс болды. Құлағың естімей ме? Неприятно, не просто келе жатқан кезде ше. Қайттан келіп, бізді көрмей, енді көретін сияқты болып тұр, иә ма? Біздің келісті құрттың ғой сен. Иә. Болды аға, жарайды аға. Ей, шығарыңдар қызды! Ей, не істеп жатсың сен, ей? Қыз қайда? Қыз қайда? Білмеймін аға, музыкантпын мен. Музыкант? Музыкант? Иә, музыкант. А, музыкант. Да, музыкант қой бұл. А, музыкант екен. Біздің қыз қайда? Білмеймін аға, іште шығар. Іште ма? Іште шығар, кірейік. Түр жасап алайық, түр жасап алайық. Иә, түріне ал. Түр қалай қаталдау ма былай? Жоқ, онша емес. Онша емес па? Енді ше? Ой, енді нормально. Нормально ма? Иә. Қалай менікі ше? Жоқ, отырдым, мен ақ қойдым. А, сіз ақ қойдыңыз ба оны? Ондай ше? Солай берсе еді. Нормально? Қорқынышты бір музыка қойшы. Қорқынышты музыка қойшы. Шығар, ей! Ей! Шықсаңдаршы, кім бар, е? Адам күтіп алмай ма? Сөйтті да 4 миллион қарызға бере тұршы дейді, енді бердім сұрағаннан кейін, ол не істеймін жасырып. Сөйтіп көшеде келе жатқанбыз бір кезде. Деп қоясың да жаңа. Не болды? Қалай не болды? Крылом бетпақ далаға кетіп қалыпты ғой. Кетіп қалды, әңгімең бар ма не? Дух-вагон жинап алдым бәле. Бір минут, бір минут дәл осы жерде күте тұр. Ана жаққа бара тұршы, мен сөйлесіп алайын қазір. Нарада бір динозаврлар шығып. Жүрші. Жүр, жүр. Не болды? Қатайып келе жатсың ғой, жолға сыймай конкретно. Сынып кетіпсің ғой. Не болды? Не болды? Кешірші, брат. Сәл даусым қатты шығарып қойдым да. Что-то жиегің шығып кетті ғой. Айып етпеші, брат. Просто қыздың көзінше. Қыздың көзінше қатты сөйлегенім ғой, брат. Негізі кішкентайымнан жоқшылықта өстім да мен, брат. Әке шешем бір бала ұқсатып еркелеткен жоқ та мен ше. Әңгіме жоқ қана, қыздың көзінше мені теуіп тастарсың, абыройымды түсіріп тастайсың да. Ертең, брат, қызбен үйленемін, әр күн, әр таң сайын бетіме басып табалап отырады да, брат. Мысалға, жақсы емес қой, оның үстіне, брат, қиналып жүрмін мен қазір ше. 4 кредитім бар да, брат. Түсінші, брат, ертең сен де қызбен жүресің, сол кезде қасыңнан өтіп бара жатқан кезде бір көріп қалсам, сенен қорыққан құсап, братан қалайсың деп жүгіріп келемін да, мысалы. Адамгершілікпен түсіністік таныттыңызшы, братан, иә? Болды, болды. Қазір қорыққан құсап кетіп қойыңызшы, братан. Жарайды, болды. Өтініш, иә? Болды, болды, мақұл. Давай, братан. Байқап жүресіз, давай. Немене пәле ол? Адам деген сәл жағдайына, шамасына қарау керек. Ей, шайларың дайын ба? Нағы осыда босаңдаршы, ей, жаңадан бері қайнап қоймайсыңдар ма? Ей, қыз қайда? Ойбай, құдалар келді. Келді, келді. Ойбай, құдалар келді. Ей, қыз қайда? Ей, қыз қайда, ей? Керек емес енді, аман. Қош келдіңіздер. Ай, керек емес. Қадамдарың алаңыз, ей, айналайын. Қызымыз қайда? Қонақ деген. Ой, қақтың би. Ей, биге шақыр. Бақытты болады. Қандай би? Қыз іште. Нормально отыр ма? Жақсы отыр ғой әйтеуір, е? Жақсы отыр, құда. А, бұл нормально отыр. Үлгерем жүреді ғой, құда. Қызда кетеміз ғой, ша, билей тұрыңыздар, кішкене. Ей, қызды шығарыңдар, ей! Ей, шығарыңдар, қызды. Ашуыңды бер, құдеке. Қақтасыңдар, шығарыңдар, қызды. Неге ше, бұл тірлікке ше, бекер араластым ше. Араласпау керек ше, негізі. Менікі дұрыс па, дұрыс емес па? Ей, мына құлағы естімей деген ғой айтпашы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Жалғас қалайсыз, қашан келдің? Жаңа келіп ары бетін оттық. Әңгіме айтып отырық, сұрақ қойып отырық. Естімейсің. Тыныш па? Құлағың естімей деген сен айтпақшы. Тыныш па? Ей, тыныш болмайды ғой, өкініп отырмын ғой. Не болды? Мынау келіп жатқан келін. Аманжол деген досым бар еді. Соның балдызы болып тұр ғой. Онда дұрыс емес екен бұл тірлігің. Сол бір жағынан бұл үйде туыстық қатынасымыз бар еді. Туысқан болса дұрыс онда. Екі жақтан қай жағынан алатынымызды білмей тұрық қой енді. Енді ішпей жүрек. Осындай кезде бір ішіп қоясың ғой таңертең. Ішпеңдер, ішпеңдер. Ішпеген дұрыс қой жалпы. Әлі-ақ бәрі бақытты болады, дұрыс болады. Бақытты болып кетсін, иә. Кет. Құдеке, бір ашуыңыз келді. Қойшы. Жайш. Айналайын. Жайшылық па, жайшылық па, Құдеке, құдеке, құдеке. Сабыр қылыңыз, құдеке. Сабырым таусылды менің. Айналайын. Жастар бақытты болады әлі. Болмайды жастар бақытты. Тең-теңмен тезек қабымен деген. Қабы жоқ оның. Сияқты құдекесі, құдеке. Уайымдамаңыз. Қыз қайда? Қыз осы жерде, құдеке, уайымдамаңыз. Бір ашуыңызды беріңіз, құдеке. Бермеймін. Жоқ, қуатшы, кім? Есім кім сен? Сұлтанбек есім, құдеке менің есімім. Ешкімге берме бір ашуыңды. Ертең өзің ашусыз қаласың. Құдеке, құдеке. Бермеймін. Сабыр қылыңыз. Ашқанда ашу. Айналайын, балдарым, бір ашуларын беріңдер енді, бір ашуларын беріңдер. Қыз өз аяғымен келді. Көке, даптардай басыңызбен соның бәрін ұйымдастырып, махаббатпен сүйіп барып алу керек қой. Соны қадағаламайсыз ба? Не болды соншама әкеңдей адамға декең деп? Не, қызыңды мен алып кетпем? Алып кетсең, алып кетші қызыңды. Маған керек пе соншама? Алып кетеміз. Көке, не болды, тыныштық па? Кетсей былай. Әй, бұлар құда болып жатпайды бізге. Ана біреу дікең-дікең етеді. Басы басымдай батыр, аяғы қалай болады екен, а? Ай, құда болып жатпайды бізге. Алып кетсе, алып кетсін қызын. Әй, қойыңдар. Исқара, берме, берме, Исқара. Қалама, қалмайды. Қалдырма, қыз қалама деймін. Қалдырама, қалдырасың ба, Исқара? Қалдырасың ба? Қалады. Жастар бақытты болады. Қалады. Қалама? Қалады. Айналайын. Болды, құда болды. Ашыңды бас. Темп керек андай, қатты не өлең керек кәдімгі. Тойлатып жүретін, ә? Тойлатады өлең. Тікс, тікс, тікс. О, міне, міне, бәрекелді, бәрекелді. Бағана алып кетсеңдер, алып кетіңдер дегеніңіз дұрыс болмай қалды бірақ. Енді ашумен бар. Ай, құда, сен де жаман айттың ғой маған. Алып кетейін бе әлде? Жоқ, ей, ей! Ей, шай, шайды алдырыңдар, ай, шай тамақты. Ай, әкеліңдер тамақты, әкеліңдер. Ай, келіннің қасында ешкім жоқ па? Жаным, бәріміз сен сияқты болып келгенбіз. Әлі-ақ бақ. Ойбай, ойбай, келін жоқ. Әй, балдар, жігіттер, қайда жаңа Құрбанкөл, келін жоқ. Келін қайда? Алло? Я, ой, қойшы, Әселия, айтпашы маған оны. Я, кет қалдым. Прикинь, өзім кет қалдым. Фу, семьясы бір түрлі. Я, дым жоқ. Үйі ескі. Қойшы, қанша жыл макарон жеп жүрем. Не надо, керек емес. Я, я, маған да бір райым жолығар. Ақшы барды ход жоқ, ход барды ақшы жоқ. Үйдің өзінен ход болуы мүмкін. Бүгін әлі түн, бәрі мүмкін, бүгін бәрі мүмкін. Ақшы барды ход жоқ, ход барды ақшы жоқ.